Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі алғашқы сабағымыздың тақырыбы жердегі тіршілік үшін судың маңызы. Сабақтың мақсаты жердегі тіршілік үшін судың іргелі маңызын түсіндіру. Бағалау критерийлері: оқушылар судың геологиялық қасиеттері менен табиғаттағы маңызы арасындағы байланысты біледі. Судың молекулалар арасындағы химиялық байланысты біледі және оның маңызын сипаттай алады. Табиғаттағы су айналымының маңызын транспирация мысалында түсіндіре алады. Судың тіршілік үшін маңызына мысал келтіре алады. Су бұл жер бетіндегі тірі ағзалардың тіршілігін қамтамасыз ететін ерекше қасиетке ие өзіндік материал. Су кез келген тірі ағзаның жасушасының құрамына кіреді. Мысалы, өсімдіктердің 95%, жануарлар денесінің 70%, адам денесінің 65% судан тұрады. Судың ұзақ уақыт тапшылығынан, мысалы, 20% жеткізбейтін болса, ағза тіршілігін тоқтатады. Не кейбір организмдер анабиоз күйіне ауысады. Анабиоз дегеніміз не? Басқаша оны шалажансарлық деп атайды. Яғни ол тіршілік үдерістерінің уақытша тежелуі немесе тоқталуы болып есептеледі. Табиғаттағы су айналымының маңызы орасан зор. Осы процесс қана тірі ағзалардың өз тіршіліктеріне қажетті суды алуына мүмкіндік береді. Судың толық айналымына атмосферада өте тез, 9 күнде өтсе, өзен суының жылына орташа 20 рет, ал жер асты суына кем дегенде 8000 жыл керек. Су айналымының маңызы бар биологиялық процестерге өсімдіктердегі транспирация процесі де жатады. Транспирация дегеніміз не? Бұл өсімдік жапырағының суды буландыру үдерісі. Транспирация кезіндегі буланатын судың мөлшері сол өсімдіктің түріне, ауа райына және топырақтағы ылғалдылығына байланысты. Оны сіздер 9-шы сыныптағы 14-ші параграфте таныстыңыз. Енді тірі жасушадағы судың қасиеттері, оның молекуласының құрамындағы бір атом оттек пен екі атом сутектің берік ковалентті полюсті байланыс түзетіндігіне негізделген. Мұны судың биологиялық қасиеттерінен көре аламыз. Су молекуласы өзара және басқа заттардың молекуларымен белсенді қосылады. Өзара қосылған су молекуласына ковизия деп аталады, ал басқа заттардың молекуларымен қосылуы адгезия деп аталады. Суаршынның су бетімен сырғанауына мүмкіндік беретін беттік керілу күші осы ковизияға негізделсе, суда еріген минералды заттардың өсімдік тамырының арқылы көтерілуі адгезия процесіне негізделген. Су сондай-ақ керемет қасиеті теңдесі жоқ еріткіштігі. Ол көптеген химиялық заттар еритін орта, және осы ортада барлық тіршілік үдерістері жүреді. Жалпы судағы еритін қосылыстар гидрофилді және гидрофобты деп бөлінеді. Гидрофилді қосылыстар ион түрінде кездеседі және зат алмасуда маңызы зор. Оған мысал, иондардың биологиялық мембраналар арқылы қозғалуы жекелік қозудың берілуін, ал иондардың топырақтағы концентрациясы өсімдіктің қалыпты өсуін, жасушаға мембрана арқылы заттардың енуі мен шығарылуын қамтамасыз етеді. Судың тағы бір қасиеті оның жылу өткізгіштігінің жоғарғы болуы. Ағзада пайда болған жылудың денеге біркелкі таралып және сыртқы ортаға шығуын қамтамасыз етеді. Келесі қасиеті жоғарғы температурада қайнауы, яғни жылу сыйымдылығының жоғарғы болуы. Бұл да тірі организмдердің жасушасындағы судың мөлшері қолайлы температурада болуын қамтамасыз етеді.
және су организмдерінің судағы тіршілігінде қамтамасыз етеді. Судың булануынан денені салқындайтынын білеміз. Ал оның бұл қасиеті ондағы сутектік байланыстардың үзілуіне негізделген. Сутектік байланыстардың үзілуіне көп энергия кетеді. Оның осы қасиетіне жылы қанды ағзасының денесінің салқындауы және су айналымы мысал бола алады. Судың қату температурасының 0 градус болуы тірі ағзаның ұлпаларында су кристалдарының пайда болмауына мүмкіндік береді. Яғни, ағзаның денесінің сырт қорытанының температурасына байланысты өзгермеуіне мүмкіндік береді. Кейбір организмдердің денесінде судың кристалдарын түзбеуге қарсы антифриздер пайда болады. Яғни антифриз судың кристалына мүмкіндік бермейді. Қорыта айтсақ, су өзінің ғажайып қасиеті менен жер шарының тіршілігін қамтамасыз ететін маңызды факторлардың бірі. Сондықтан да ол тіршіліктің негізгі көзі болып табылады. Алдарыңызда бекіту тапсырмасы көрсетілген. Яғни, суретті пайдалана отырып, процестің атауы менен судың геологиялық қызметін жазасыз. Келесі бетте үй тапсырмалары. Яғни, үй тапсырмасына судың қасиеттері мен қызметтерін сәйкестендіретін кесте толтыру, және оқулықтағы бірінші параграф, сонымен қатар судың адам өміріндегі маңызы тақырыбына эссе жазу. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет, сау болыңыз.